Халықаралық академия бизнесінің колледжі алғыс айту күнін атап өтті. Мерекелік шараға түрлі этномәдени бірлестік өкілдері шақырылып, оқу орын студенттері қатысты. Колледж жетекшілігі білім ошағы қабырғасында шағын ассамблея орталығын құруға ниетті. Қазір бұл оқу орнында 28-ге жуық ұлт өкілі білім алады. В нашей дружной семье обучается представитель разных национальностей. Біздің колледжде көптеген ұлт өкілдерін кездестіруге болады. Арасында шетелдің азаматтары да бар. Оқу орны үш тілдік саясатты берік ұстанады. Сондықтан мұндай орталық құруға толық мүмкіндігіміз бар деп санаймын. 14-ші қаңтар күні елбасының жарлығымен 1-ші наурыз тарихи қиын сәттерде басқа ұлт пен ұлыстарға пана болған қазақ халқына жерге алғыс айту күні деп бекітілді. Бұл датаның таңдалуы бекер емес, себебі дәл осы күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған.